Мен Астана қаласындағы Еуразия ұлттық университетінің тарих факультетіндегі екінші курс студент болып оқимын. Аты жөнім Батырхан Әмірхан. Мен осы тарих факультетіне қызығатын бірден бір себебім бұл тарих деген бұл адамның өткен өміріндегі жалпы бүкіл адамзаттың тарихын зерттейтін ғылымның саласы болып табылады. Осы ғылымның саласы болып табылатын тарих факультеті мен үшін өте қызықты, өйткені бұл көптеген адамзаттың жаңағы өздерінің тарихын сол өткен ғасырлардағы көптеген мемлекеттердің, тайпалардың, жаңағы өзіміздің қазақтардың тарихын зерттейтін ғылымның саласы. Осы мен осы үшін тарих факультетіне өте қатты өзіме ұнайды. Сонымен қатар мен тарих факультетін түскеннен кейін мен осы көптеген көп білмейтін тарихи жаңағы көптеген мағлұматтарды өзім жаңағы оқып түсініп жатырмын. Әлі де Құдай қаласа болашақта өзіме ұнайтын тақырыпқа өзім жаңағы көптеген шығармалар жазатын ойым бар, Құдай қаласа. Сонымен қатар маған ұнайтын тақырып бұл Қазақтың 550 жылдығы. Былтыр Қазақ хандығына 550 жыл болды. Бүкіл қазақ жұрты болып республика көлемінде үлкен мерейтой болып атап өттік. Айта кететін болсақ, еліміздің ең көне қаласы Тараз қаласында, 2000 жылдық тарихы бар Тараз қаласында үлкен көлемде осы Қазақ хандығының 550 жылдығы аталып өткен болатын. Осы мерейтойда көптеген іс-шаралар өтті біздің Қазақстанымызда. Сонымен қатар шетелден де көптеген құттықтаулар келіп жатты осы біздің қазақ хандығымыздың 550 жылдығына. Ол біз үшін, біздің қазақ халқы үшін мен ойлаймын өте қатты абыройлы мерейтой деп, өйткені осы қазақ хандығының 550 жылдығы біздің мемлекет болып қалыптасуымызға өзінің үлкен септігін тигізді. Қазақ хандығының ірке тасын қалаған осы біздің хандарымыз Керей мен Жәнібек. Бұл хандарымыз жалпы өздерінің көптеген үлестерін қосты. Ол өздерінің жаңағы сол кездегі халықтарды біріктіре отырып өзіміздің қазақ хандығын құрды. Жалпы сонымен қатар Қасым ханның дәуірінде осы біздің қазақ халқының саны миллионға жетті. Осы сол кездегі біздің жаңағы сол хандығымыздың беделі өте биік бола бастады. Біз дами бастадық, өсе бастадық, өрлей бастадық. Әскеріміз көбейе бастады. Сонымен қатар өзіміздің жаңағы мығым мемлекет бола бастауымызға айнала бастады. Соңғы айтарым менің жалпы Қазақ хандығында Абылай хан, Тәуке хан, Кенесары хан, соңғы ханымыз Кенесары хандарымыздың осы Қазақ хандығына деген қосқан үлестері орасан зор. Себебі бұл біздің хандарымыз өздерінің аттарымен біздің тарихымызда алтын әріппен жазылады.